Даланы дүбірлі думанға толтырып, ұлттық салт-санамызды жаңғыртқан әз-наурыз мерекесінде қайта қауышып отырмыз көрермен. Өздеріңізбен бірге мен Ақмарал Искакова. Жаңалықтар желісін бастаймыз. Наурыздағы жаңа жыл исі мұсылман қауымның ортақ мерекесі. Қандастарымыз бұл айда наурыз көже дайындап мәресәре болып жатса, өзбек ағайындарымыз өздерінің ұлттық тағамдары сүмәләкті әзірлейді. Жалпы оны қалай пісіреді, өзіндік ерекшеліктері қандай. Телеарнамыздың бас редакторы Асан Оспанов Тұран шаруа қожалығына барып, арнайы репортаж дайындады. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында әр ұлттың өзінің ұлттық тағамы болады. Біз мына жерде сүмәләк қайнатудың барысында көз жеткізіп, оған өзіміз куә болып отырмыз. Сүмәләк деген сөз қайдан шықты? Және бұл сүмәләкке қандай тағамдар қосылады? Осы жайында біз сіздерге түсінік бергенді жөн көрдік. Сүмәләк деген сөздің мағынасы су, мәләк деген сөз періште деген сөз екен. Сол екі құрамына қосылған. Бұның келуші тарихы Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямның қыздары Фатима апай болған. Ол Әли деген, Әзірет Әли деген Әбу Талибтың баласына ерге тиген. Соның екі баласы болды, Хасан Хусайн деген. Сол балдар бір күн аш қалады. Қиыншылық заман ол кезде. Сонда сендер бір ойнап тұрыңдаршы, мен әзі көрейін деп қазан дайындап, қазанға су құйды дағын, қапқанын жауып от жағады. Сосын кіріп екі рекет намаз оқып, Алла тағаланы тілейді. Я Раббым Алла, осы балдарымды аш білесің, соған бір тамақ берсің деп. Сөйтіп намаз оқып боп, оған дейін балалар кеп қалатын сияқты, кеп ұйықтап қалады оларды. Азан тұрып қараса, қазанды ашып қараса, тола тамақ тұр ішінде. Сонда Фатима апайымыздың қалған аңыз жаңағы қазанға су құйды, Алла тағаланы тіледі, періштелер тамақ дайындады. Сол сөздің мағынасы су мәлек. Әз біле су мәлек дейміз оны қысқартып. Су мен мәлек періштелер тамақ дайындады. Алла тағаланың құдіретімен. Солдан келе жатқан мінекей қай заман міне? Хиджри жылмен 1434 жылмен бейлі. Сол жылдан бері міне жылда осындай әдет құрып осында дайындап келеміз. Мына қазір біз байрамның, Наурыз байрамының асаси тағамы болған, мөжиза тағамы болған су мәлек. Қайнатылатқан қазанның жанында тұрмыз. Бұл мөжиза тағам деп айтылады, киелі тағам деп айтылады. Себебі бұл тағам артықша қосымшалардан халы жалғыз ғана бұдайдың өзінен тәйірленген тағам. Шұның үшін ана шұншалық бітті, бұдайдың өзінен шұншалық шірін мөжизалы тағам тәйірленуші себебі неде екенлігі хақта аз ғана өзім білгенім хақта айтты. Әр кім әр нәрсе айтылады, әсілінде сүмәләк бұл фақат бұғдай данынан, тазаланған бұғдай данынан тәйірленеді. Тазаланған бұғдай даны әуел жақсылап тазалап алынғаннан кейін жуып, тазалап жуып, кейін тақтакешінің үстіге салып жайылады. Ва үш күн, бәзен әптегеше күннің салқын ыстықлығына қарап тұрып өндіріледі. Жайылған бұғдай өніп, ниш ұрып Игна кәттәлігі де үнгенден кейін бұдайны алып, майдалап, тазаланып, кейін кәлсапта түгіләді, яке мисропке білен яқшылап, шықарылады. Ондан кейін бұдайны суға салып, ана шықарылған, өндірілген, мисропкедан шықарылғанын суға салып, судары яқшылап, оның суы сұқып алынады. Сұқып алынған су, алынғанден кейін, үкінші мәрте яны суға салып, оның суы сұқып алынады. Хатта бәзін үшінші мәртеген сұқып алынады да, о қазанны яғылы, ана сұқып алынған судан құйылады. Сұқып алынған су қайнамасын аз ғана әлітілгенден кейін, оңға ұн чәлінады. Ұн үшінде чәлініш керек ке, үшінде таға майда түгірлер қама күтсе чәлініп, кейін қайнатыш башланады. Ұзақ вақыт дауам еттіріледі, қайнады. Бірақ бұның ішіге яғы хам салынған жоқ, шәкер хам салынған жоқ, фақат бұғдай ғана салынды. Ұзақ вақыт қайнағаннан кейін шұншалық шірін тағам болушының себебі неме де? Себебі бұғдайың тәркібі әсасен жарымыдан көпсі крахмал. Крахмал өндірілетін уақытта крахмал парчаланады. Әвәл
декстринлерге айланады. Декстринлерден глюкоза билан сахарозага айланады. Сахароза сизге маълум оша қантымыздын өзі. Ана энди өз айланган пайтта биз бугдай унган пайтта, демек крахмалдын ҳаммаси сахарозага ва глюкозага айланып болган пайтта биз уни куйып, унун үстіге ун чаламыз. Шунун үчүн мана шундай ширин таам болот. Ары қарай жалғасақ, Сүйінбаевтар отбасы ата-бабамыздың дәстүрін ұлықтап жүр. Жанұясымен жабылып, ат әбзелдерін жасайды, ер құрап жабдығын жарақтайды. Бұған ұлттық нақыштағы композицияларымызды да қосыңыз. Кәдесилары да ерекше, күмістен құйылған бұйымдары тағы бар. Қолөнер шеберлерінен құралған отбасы жайында әріптесім Әлия Ортаева тарқатады. Сүйінбаевтар отбасы қазір қызу дайындық үстінде. Наурыз мерекесі бұл жанұяның жұмысына қан жүгіртті. Себеп олар елордада тойланатын әз наурыз мерекесіне шақырту алған. Қолөнер шеберлерінің қолынан шыққан туындылары Астананың қақ төрінде өтетін дүбірлі думанда көрменің көркін ашпақша. Арғы Қызылорда облысында Көктөбе деген жерде 90 дейтін кісі болған. Ең соңғы ер жасаушылардың соңғы тұяғының бірі болады. Соғысының шотын ұстадық. Шопан таяғын ұстағандай болып, өнерінің соңғы батасын алып, соңғы осы нені ұрпаққа дейін жалғастырамыз деген естафета дейді, байша сол несін алдық. Соғысының көргеніміз, соғысының естікендеріміздің бәрін қағажына түсіріп, өзімнің неған немді балаларымызды сондай болсын деп, балаларыма қадағылап бәрін соғысы өнер саласына іш жаға баспырғызбай салбатқан жағдай бар енді. Бұл жанияның қолөнермен айналысып жүргеніне 30 жыл болыпты. Отағасы Тасболат ерді қолдан қашап құрастырады, тұңғышы Жанболат Былғарымен жұмыс жасайды. Ерді қаптайды, киелі өнер екінші ұлы Қуанышты да айналып өтпепті. Былғарыға ою салу сүйіктісі, ал үшіншісі Есболат ғылыми қызметкер, әрі темірді сазбалшықша илейді. Кенше ұлға Құдай бар дарында аямай-ақ үйіп төгіп салған өзі ақын композиция жасаудың хас шебері. Әншілігі тағы бар. Аз терте күн жоқпын. Бұл өзі өнер болғанда да қарапайым үйрендің істей беретін емес. Ол үшін де адамға білім керек, оқу керек, көру керек, ұлтжанды болу керек, адамға жан-жақты болуым керек. Адам ізденбесе, осыншама не қылмаса, әр жасаған дүниенің де тарихын білмесең, ол дүниені жасай алмайсың. Ол енді ол үшін мына қазақтың қолөнері, мына бізде ең баяғы үлкен өнерінің бірі, мына аттың ерін жасау. Осының қыр-сырын меңгеру мені ойландырған басында осы болған. Мен өзім құдайға шүкір қызмет істедім. Ер жасау асқан шеберлік пен төзімділікті қажет етеді. Алдымен кепкен ағаш қашалып, ердің қаңқасы шабылады, ол түйенің терісімен қапталады. Содан соң сыртынан сиырдың терісі тігіледі. Кейін шеттер өріліп әшекеленеді. Дайын үйленген терге былғарыға. Ол қазір тоқымы ердің астында тұратында. Осы тоқымнан арнайы қолдан ойып, мынау алюминий зат, өзі тез қызады. Тез қызып, мынау тез терге басамыздан арнайы пешіміз бар. Қыздырып, мына преспен, прес арқылы оюды түсіреміз. Бұл басып, мына осылай қойып қойып қожыға. Сонда мына ою түседі. Алдына істелген бар, мына арнайы ойып, мынау алдына басамыздан. Тоқымға осы тоқым үлгісінде арнайы ойылған. Содан кейін мынау арнайы мынау кесендігі дейді, кесендігіне де жаңағы мынау мынаға басылған ғой, көрсетілгенде ойылып кожаға жабыстырылып шаблон аламыз. Алғаннан кейін есептеп осы жерге ортасына есептеп басамыздағын осындай ойып түседі мына кесендікке. Таза былғарға болмаса мынау ойыл қыздырып қанша градус ыстықтықпен басылған кезде синтетика өртеніп кетеді да бұл. Ал былғары өртенбейді ешқандай. Қызуға шыдамды да. Сол үшін жаңа былғардан жасалады бұл. Ердің ағашын кептірудің өзі бір өнер, оны құрғауы сапасына тікелей әсер етеді. Арнайы әдісті ұстанса, аттың бұл әбзелі көкпарларымен ауыр соққыларға төтеп береді екен. Кебу керек ағаштың өзі көлеңке жерде. Өзінің кебу технологиясы бар, сол бойынша кебу керек. Жаңағы қысқы шілде, жазғы шілде қағу керек та осы. Сосын барып қолданамыз ағашты. Кептірген кезде алдымен
жобаға келтіріп алып кептіресіздер ма, жоқ ағаш бүтіндей келіп шыға ма? Бүтіндей келіп шығады. Сосын барып керекті жерлеріне кесіп ала береміз. Бүтін ағашты. Ағаштың қай түрі шыдамды келеді, шыдасып береді? Мынау көкпарға шабатын ерлерді. Көктал дейді ғой, көктал дейді ғой. Сол көкталда жаңағы сулы жерде өседі көктал. Суды көп керек ететін. Сол көкталдан не алады? Ең мықты сол жеңіл, әрі мықты болады сол көктал болады. Ағаштың басқа да түрлерінен жасайсыздар ма жалпы? Басқа түрлерінен жасалады басқа, енді теректен, ақ теректен жасалады. Бірақ енді көкталдай мықты болмайды ешқандай, ешқайсысы. Бесіктал дейді біреулер, біреулер қаратал дейді. Мына менің қолымдағы асықтар қазақтың ұлттық брендінің біреуінен саналады. Яғни қазақтың талай балдары осы ойын түрін жала жаз бойы тын бастан ойнап шығатын. Ал енді Сүйінбаевтар әулетінен біз мынандай топай асықтарды кездестірдік. Әрине, мұнымен ойнауға болмас дегенмен де түрлі композицияларына көрік берері анық. Аулада тұрған мына 18 туынды Астанадағы көрмеге апарылмақшы. Әрқайсысы ата-баба тарихынан өзіндік сыр шертеді. Айтар ойы мен қосар қиялы толағай көзі түскен адамды еріксіз баурап алады. Мынау енді мынау композиция тұтас қазақ елі деп аталатын композиция. Енді бұны жалпы алған кезде мынау астында үш мүйізі болады. Яғни кеше қазақтың үш баласы жаңа ағарсы, бекарсы, жанарсы деген, яғни қазақтың мынау үш баласының ынтымағының арқасында осындай қазақ елінің бір тұтастығы көрініп тұр. Ал одан кейінгі мынау табан бейнесінде берілген мына подставкасы негізі тұғыры. Бұл яғни осындай біздің тәуелсіз күнге жеткеніміз осы қазақ халқының табандылығының арқасында. Одан кейін мынау біздің халқымыздың бірден бір асығы алыстан түскен ел екенін көрсетіп тұр біздің тек қазақ халқының. Ал мына жердегі мынау түйе бейнесі, яғни қазақтың желмаясы, бұл кеше Асанқайыр бабамыздың желмаясы. Бұл осындай ұланғайыр даланы кеше қазақтың жетісу бойы, қаратау, сыр өңірі, сондай ақ мынау арқаның бойы, ұлытау, осындай біздің керемет жерлерді көріп осы жердің шалғайлығын бәрін тексерген кеше Асанқайыр бабамыздың желмаясы. Осы қазақтың бір жер үйін іздеуге шыққан композиция. Ал мына жерге қарап отырсаңыздар, төрт көз бар. Қазақтың мынау төрт құбыласы тең болсын дейді. Және де қазақта айтатын мынау төртеу түгел болса төбеде келеді дейді. Ағаштан түйін түйген Сүйінбаевтардың қазіргі тыныс тіршілігі осы, әлі де талай туындыларды жарыққа шығарары да сөзсіз, тек үйрету жағы кемшін түсіп тұр. Мен қаншада ешкімге мен кеме ойбай үйретпеймін деген адам емеспін. Бар уақытта есігім ашық. Мен қаншада қайта насихаттап мектеп ашсам деген ойым бар, мысалы осы ертұрман жасаудан үйретсем деген де нелерім бар. Бұған енді не қылатын үйренемін деушілердің вообще ешкім ықыласы жоқ. Мен өзімнің осы үйіммен ағашсам ба деген ойым бар. Соның жаңағы методикасын жасап, оның жаңағы несін неғылу, мына әкімшілік тарапынан анау жаңағы оқу білім несі тарапынан көмек беріп кішкентай неғылса, мына бір ұлтжанды інілеріміз дүниеден ағаларымыз ба інілеріміз жаңағыдай не болатын болса, қолдау жасаса, мынау ірі кәсіпкерлер мысалға сондай не жасауға жаңағы мүмкіндік жоқса, 5-10 баладан неғылса, мына өнер жалғасады. Баба мұрасы ұрпаққа аманат, ал оны жалғастыру оқумен тоқудан қызығушылықтан тұрады. Бастысы көнеден келе жатқан кәсіп орта жолда құмға сіңген судай жоғалмаса игі. Тілімен дінін берік ұстанған қазақ елі тарих қойнауының қалтарысында қалып қоймай келе жатқан осы аманат істі аяқсыз қалдырмайды деп сенейік. Алия Ортаева, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан. Поэзия күні әз Наурыз мерекесімен тұспа түс келіп отыр. Ақындардың қиялына шабыт бітіріп, қанат беретін көктемнің шуағы олардың тың дүниелеріне де серпін берді. Түркістандық ақындар әз Наурыз мерекесіне арнап, жыр шумақтарын да арнады. Сиясы кеппеген өлең жырларын өздеріңізге ұсынғалы отырмыз көрермен. Ел ағасы Елтай Бимағанбетұлы бұл күнде 80-нің сеңгірінде, Құдайға тәубе дейік, әлі де бақуатты, қимылдары ширақ. 15-тен астам кітапты әртүрлі жанр бойынша жіктеп жазды. Проза, поэзия, драматургияны түгел қамтыған ол Қазақстан Республикасы жазушылар және журналистер одағының мүшесі. Өз ісінің майталманы талай әңгімелер топтамасын құрастырған жазушының шаңырағына арнайы іздеп бардық. Алдымыздан қуана қарсы алды, әз Наурызға бата тілегін арнады. Жамағат қалайық, батаға назар салайық. Мына жүрген қарықты дос пен туыс санайық. Бірімізді біріміз, біріміздің біріміз әжетіне жарайық. Өкпең болса біреуде, ұлы күні ұлыстың достасуға барайық. Тиістіріп төстерді қысып қолын алайық. Қыжылыңды ұмытып, ашуды қой тез айық. Уа қалайық жамағат,
баршаға болсын қанағат, кекшіл болмай көпшіл болын, Алладан болсын шапағат, кешірімді болсаң тағы да, ең сүйкімді пендесі Құдайдың сол боп саналат. Ойласаң бәле біреуге, Құдай сенен жаналат. Ақмол айып қазанда, төрт түлік малға толсын тек өрістің мен сарайың. Бар барасы алаштың тегін бір деп санаймын, айтарым сол тағыда тыныштықты қалаймын. Жаны таза адамдар амандықты тілеймін, бәрінің де анаң бар, ынтымақ пен бірлікке солар ғана алаңдар. Жолыңды сенің қуатын, өміріңнің жалғасы жас жеткіншек балаң бар, ертіп жүріп соларды қызықтайтын алаң бар. Ертеңгі күнді ойлаңдар, бастарыңда санаң бар, ұрыс керіс жасамай, ішкілікке берілмей, ойна күліп тараңдар, айналайын адамдар. Әмин, Аллаху Акбар. Береке бастауы. Балау сашақ, балғын мінес көктемді, ұнатамын жасыл желек көктерді, берекенің бастауындай тасыған көктемнің берері мол көптегі. Жерананың қойнауынан ырысты, жомарттықтың жылы лебі еседі, кең далама төгіп жаңбыр нөсерін, ала бұлттар тауға жылжи көшеді. Байтақ жерім, менің асыл мекенім, мен өзіңді жырға қосып өтермін, сенің нәрің молшылық қой тасыған, сол байлықты әнірғағы етермін. Қандай ыстық адамзаттың тілегі, қандай дархан, қандай жомарт жүрегі, әппақ наның өміріме нәр беріп, көңілімде шаттық пенен түреді. Бейбітшілік, асқақ арман ақ тілек, ақ ниетті адамдарға бақ тілеп, оралды ғой көктемнің құстары, ашық аспан арайланды шат күліп. Ұлы күнде тауып мезгіл бір ретін, атқарғандай қасиетті міндетін, жаратылыс нұрын бөлеп жаратқан, жылына бір теңелген сәт күнмен түн. Батаменен ел көгереді. Редакциямызға асқаралы 60-ты бағындырған Қалдыбек Өтегенов арнайы келіпті. Құр келмепті әрине. Көрермен қауым өздеріңізге әз Наурыз мерекесіне орай батасында ала келіпті. Құрметті түркістандықтар, бүгінгі келген мұсылманның жаңа жылық құтты болсын. Түн мен күннің теңелген мұсылманның жаңа жылы әз Наурыз құтты болсын. Берекелі жыл болсын. Бата менен ер азамат көгереді, жау менен жер көгереді деген, мен сіздерге арнап бата берейін, аумин деп Алладан тілеп тұрыңыздар. Аумин десеңіз, біздерге бата берейік сіздерге. Тәңірім Құдайым оңдасын, оң жолына бастасын, Қыдыр баба қолдасын. Елімізде, отбасыларыңызда ешқандай жамаңшылық болмасын. Абыройларыңыз арта берсін, істеріңіз алға баса берсін. Мұсылманның жаңа жылы әз Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, ниеттеріңіз ақ болсын. Төрттілік мал ақты болсын, көген толы қозы болсын, желік толы құлым болсын, ұлдарыңыз назарлы болсын, қыздарыңыз ажарлы болсын, жаңа жыл бақты жыл болсын, мал тоқ болсын, ниеттеріңіз ақ болсын, табысымыз мол болсын, бүгінгі Наурыз көжедей. Адасса жолға салғайсын, сүрінсе қолдан тартқайсын, жамандықтан сақтағайсын, жақсыларға жақындатқайсын. Алла шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін, босағаларыңыздан берекелеріңіз кетпесін. Дастархандарыңыздан ас кетпесін, үйлеріңізде ойнап күлген ұлдың, қыздың, немере шөбелердің сән салтанаты кетпесін. Алла сіздердің өмірлеріңізге баянды бейбітшілік берсін, еңбектеріңізге берекелі бейбіт еңбек берсін. Аяқтарыңыз жеткен жерге бәле жала, уайым қайғы жетпесін. Елдің шеті жаусыз болсын, елдің іші даусыз болсын. Жаусыз, даусыз елдің ішінде ынтымақты, берекелі, бақытты, баянды, дәулетті болып өмір сүруімізге Алла Тағала өзі нәсіп етсін. Күмістен болсын тағаңыз, алтыннан болсын жағаңыз, дұшпандарыңыз алдарыңыздан шығып бумасын, арттарыңыздан шығып қумасын, алдарыңыз ашық, Алланың ырысқы несібесіне, баянды бақытына, берекелі дәулетіне бастаған ақ жол болсын. Барлығымызда айдан аман, жылдан есен,
бастарымыз аман, бауырларымыз түгел, келесі мұсылманның жаңа жылы, әз наурызда аман есен жүздесуімізге Алла нәсіп етсін. Ниетім қабыл болсын, мұратым асыл болсын. Амин, Аллаху акбар. Мереке күнгі жаңалықтар эфирі өз мәресіне жетті. Ұлысуың ақ мол болсын ағайын. Бейбітшілік пен ынтымақта ғұмыр кеше берейік. Сау саламатта болыңыздар.